Енді біріншіден бұл хадистің әуелі кіміне тоқталайық? Рауиіне тоқталайық. Алғашқы екі хадистің де рауи Омар ибн Хаттаб радиаллаху анху болатын. Бұл кезде бұл риуаят оның баласы Абдулладан. Омар радиаллаху анхудың 9 ұлы болған. 9. Бірақ Омардың баласы кім деп айтқан кезде ең алғаш Абдулла түседі. Қалған 8-і онша маңызды емес. Мұсылмандар олардың аттарын да білмейді қалған 8-інің. Бірақ ең әуелгі, ең атақтысы Абдулла радиаллаху анхума. Қараңыздар. Негізінде сахабаның есім айтылған кезде не деп айтасыздар? Алла Тағала оған разы болсын деп айтасыз. Ғалым айтылса, Алла оған рахмет етсін деп айтасыздар. Егер әкелі балалы боласың ба, Алла екеуінен де разы болсын деп айтылады. Радиаллаху анхума деп айтылады. Жалпы басқа адамдарға айтуға бола ма деген сөз бар. Мысалы, Абу Ханифаға радиаллаху анху деп айтуға бола ма? Немесе осы автордың өзіне, Имам Науидің өзіне радиаллаху анху, Алла оған разы болсын деп айтуға бола ма, болмай ма? А? Жоқ. Негізінде біреулер сондай мәзхап ұстанған. Бұл сөздер тек қана кімге айту керек деп? Сахабаларға айтылады деп. Негізінде барлық мұсылмандарға айтыла береді. Түсінікті? Себебі Алла Тағала Бәйіна сүресіне дейді, Алла олардан разы болды. Иман келтіріп салих амал істегендерге. Оларға не берді? Астан өзендер ағатын жәннаттар берді. Соңында не деп келеді? Олар адамдардың ең жақсысы. Алла олардан разы болды. Алла да олардан разы болды. Енді қараңыз, бұл жердегі аят не айтып отыр? Алла олардан разы болды. Олар да Алладан не болды? Разы болды. Және бұл нәрсе тек Алладан қорыққан нәрсе адамға ғана бұйырады дейді. Бәйіна сүресінде солай. Демек, иман келтірген, ізге іс жасаған, намаз оқыған тек қана кімдер емес? Сахабалар емес. Сондықтан барлығы не істейді? Барлық адамдарға Алла разы болсын деген сөз қолданыла береді. Біреулер не деп айтады? Жоқ, тек сахаба қолданылады деген пікір қателеу пікір. Түсінікті? Енді жаңа айттым. Абдулла кімнің баласы деп айттым? Омардың баласы. Радиаллаху анху. Бұл кісі Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның ерте мұсылманшылықпен танысқандықтан путқа табынбаған, мұндай нәрсе болмаған бұл кісіде. Жағындай әлгі біз айтқан жахилияның ешбіріне не ластығына еш аралас көрмеген. Абдулла мынандай бір риуаят келтіреді. Мен кішкентай едім дейді. Әкем не болды? Әкем мұсылманшылығын қабылдап қойған еді. Мені ертіп бір күні неге барды дейді? Қағбаның жанына барды. Сөйтіп сол жерде мүшріктермен інісі дейді. Мүшріктермен. Әкем мүшріктермен не қылды? Алыс дейді, сол жерде жұлқыласып. Мен кішкентаймын, шешіне шаймағым жетпейді. Сонда Омар айқайлап жатты дейді әкем. Санымыз 300-ге жетсе сендерге көрсетеміз әлі деп. Шынымен де Бәдір соғысында сахабалардың саны қанша болған? 300-ден сәл-сәл асқан. Бәдір соғысында саны 300-ден сәл-сәл асқан. Ол кезде саны аз болғандықтан әлгілер не істейтін болды? Әлімжетек жасайтын болған анда-санда. Енді Омар айттым жаңа, Абдулла еш әлгі мүшріктердің ісіне еш не қылмаған, араласпаған. Абдулла пайғамбар Омар әкесімен бірге хиджрет жасағанда жасы 11-де болған. 11-де. Әкесімен бірге Мәдинаға хиджрет жасаған кезде. Мынандай бір сахих риуаятымыз бар. Омар радиаллаху анху қазынаны ашып, мұхаджир сахабаларға 4000 дирхамнан берген екен. Меккеден Мәнисауда қоныс аударған сахабаларға 4000 дирхамнан берген. Абдуллаға 3500 дирхам берген. Біреу сұраған, неге сен балаңа 3500 беріп жатсың, елдіге 4000 беріп жатсың ғой деп. Өзінің халифалық тұсында. Сол кезде Омар айтқан екен дейді, Абдулла әкесімен бірге хиджрет етті, қиыншылық көрген жоқ деп. Түсінікті? 3500 берген. Бұл Абдулла Бәдір соғысында сахабалар пайғамбарымыз жинаған, кеңескен. Соны кімнің соғысқа жарайды, жарамайтындығын сол жерде таңдай бастаған. Абдулла ибн Омар өз секілді жас сахабалар секілді жас болғандықтан, жасы өте кішкентай болғандықтан аяқтарын ұшымен тұрған. Аяғын ұшымен мені көріп, мені алып кетсінші деп. Та? Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жасын кішкентай деп алмай қойған. Одан кейін Ухуд соғысына келген тағы да жасын кішкентай деп алмай қойған. Хандақ соғысында ғана пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Абдулла ибн Омарға рұқсат берген. Әлгі бірге өзімен бірге жүруге, джихадта жорыққа бірге қатысуына рұқсат берген. Абдулла радиаллаху анху басқа сахабалардан ерекшелігі, сахабалар не болған? Әртүрлі болған, е? Абдулланың бір ерекшелігі, Абдулла пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бүкіл істеген ісін қайталап отыратын болған. Түгел дей, айнытпай. Иә, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бір суды 3 рет бөліп ішсе, ол да сөйтіп 3 рет бөліп ішетін болған. Бір ағаштың көлеңкесіне барып отырса, сол ағаштың көлеңкесіне барып отыратын болған. Пайғамбар өліп кеткеннен кейін де. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жүрген көшелермен жүретін болған. Басқа көшелер емес, сол көшелермен. Нафия айтады, Нафия. Екеміз бір күн Арафаттан түсіп келе жаттық дейді. Қажылықта Арафаттан түсіп келе жатып, бір Арафатта бір сай бар еді дейді. Сол сайда өзіңіз бөлектеніп, елден бөлектеніп сол сайға түсті дейді. Түсіп шықты дейді. Содан мен сұрадым дейді, неге түсіп шықтың деп. Мен осылай пайғамбармен бірге Арафаттан түсіп келе жатқан едім деген. Пайғамбар дәрет сындыру үшін не қылды? Осы сайға түсті, содан кейін шықты.
Мен де дәрет сындырғым келген жоқ, бірақ сол жерге түсіп мен де шықтым деген. Яғни Абдулланың бұна іс-әрекетіне сол кездегі сахабалардың өзі таңғалатын болған. Сәл езгішілеу болған басқалардан. Бұл Абдулла. Абдулла білесіз, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям әйелі болған, анамыз Хафса. Хафсаның інісі болғандықтан Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламға тікелей іші қалатын болған. Үйде жүре, еркін жүре беретін болған. Екеуі сондай бақытты адамдар бар. Біреуі Абдулла ибн Аббас, екіншісі Абдулла ибн Омар радиаллаһу анхума, еркін кіріп шыға береді үйге. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям былай деп айтқан екен: "Абдулла негізінде жақсы адам. Түнгі намаздарын тәрк етпесе тегі жақсы адам болар еді" деп. Соң барып Абдуллаға айтқан екен дейді. "Сен Пайғамбар өстіп айтты" деп. Сол күннен бастап тахаджуд намазын тәрк етпеген екен дейді. Радиаллаһу анху. Сондай сахаба. Бұл сахабаның тағы да бір ерекшелігі: әкесі Омарды қатты жақсы көрген. Әкесі Омар радиаллаһу анху шахид етілген кезде, білесіздер, шахид етіледі. Шахид етілген әлгі қан сырап жатқан кезде Абдулланы шақырып алып айтады. Не дейді? "Менен кейін халифалы боламын" деп ақымақтық жасама дейді. Бір үйден бір құрбандық жетеді дейді. Әкесінің сөзін мүлтіксіз орындаған, еш неге араласпаған. Билікке ондай бір еш нәрсе араласпаған. Тек көбінесе немен айналысқан? Ғылыммен айналысқан. Абдулла ибн Омардың көзқарастары негізі Мәлики мазхабына қатты әсер еткен. Мәлики мазхабына ең көп қатты әсер еткен. Себебі хадис ғылымын оқысаңыз, хадис ғылымындағы ең атақты силсила дейді, тізбек, ол Мәлик, Мәліктен Нафия, әлгі Абдулла ибн Омардың шәкірті болған. Одан кейін Абдулла ибн Омар, одан кейін пайғамбарымыз. Имам Мәлик, Нафия, Абдулла ибн Омар, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Бұны алтыншы жыр дейді. Нафия радиаллаһу анху оның өзінің азат еткен несі болған? Құлы болған. Нафия айтады: "Абдулла Құдайдан былай деп тілеп жүретін" дейді. "Мың құл азат етпейінше жанымды алма" деп Құдайдан тілейді екен. "Мен мың құл азат етейін, содан кейін менің жанымды ал" деп. Осылайша не қылған? Мың құл азат еткен. Нафия айтады: "Алла да тілегенін берді" дейді. Мың құл азат еткеннен кейін дүниеден өтті. Бұл кісі дүниеге өткенде 86 жасында дүниеге өткен. Өте көп өмір сүрген. Радиаллаһу анхума. Абдулла ибн Омар жаңағы айтты, мың құл күн азат еткен деп. Кейбір риуаяттарда былай деп айтылады: ол кісі былай мешітті жағалап жүреді екен, мешітке келген құл күн көрсе болды, азат ете береді екен. Соны біреуге ақыл айтпақшы болған. Не деген? Негізінде олар сенің мінез құлқыңды біліп алған, сенің әлсіз жеріңді біліп алған. Негізінде олар мұсылман болғысы келмейді, әшейін азат болу үшін келеді мешітке деп. Сол кезде Абдулла ибн Омардан қалған мынандай сөз бар: "Біз Алланың разылығы үшін алдануға разымыз" деп айтқан. Сондай бір қалған атақты сөзі бар Абдулла ибн Омар радиаллаһу анхума. Бұл кісі жаңа мен де айттым, үлкен ғалым болған деп айттым. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям ғалым сахабалар бар, біреуі соның осы Абдулла ибн Омар. Жаңа айттым, Мәлики мазхабына өте қатты әсер еткен. Біздің кейбір ғалымдарымыз бұлардың Абдулла ибн Омардың пәтуаларын бір кітап етіп жинаған. Мысырда басылып шыққан Абдулла ибн Омардың жеке көзқарастары кітаптардан теріліп алынған. Бұл кісінің ең атақты сөзі, ғалымдардың арасында жүретін мынандай бір сөзі бар: білім үш нәрседен құралады. Құран, сүннет және мен білмеймін деген нәрседен тұрады. Ғылым шақ нәрсеге негізделген. Құран, сүннет және мен білмеймін. Және бұл кісі пәтуа беруге өте қатты қорқатын болған. Біреу кеп ақыл кеңес сұраған, мен білмеймін деген, анау қайта-қайта тықпақтап сұрай берген. Не ол, қалай болады деп сұрай берген. Ол не деген? "Мен саған айттым ғой, білмеймін" деп. Анау тағы келіп сұраған деген ыза болып не деген? "Мен сен үшін тозаққа кіргім келмейді, білмеймін" деген. "Мен сен үшін тозаққа кірмеймін". Одан кейін былай деді: ғалымның мына бойында үш қасиет бойынша ол ғалым болып есептелмейді. Әуелгісі, өзінен жоғары жүргендерді не істемейді? Күндемейді. Өзінен жоғары, ілімі жоғары болғандарды. Өзінен төмендерді не істемейді? Кемсітпейді. Өзінен төмендерді. Және білмейтін жерде "мен білмеймін" деп айтады. Бұлай болмайынша ғалым ғалым болып есептелмейді. Және Абдулла ибн Омар жалпы әділдікті өте қатты сүйетін болған. Тарихта Хаджа залым деген өткен. Хаджа залым. Бұл Хаджа залым әлгі Абдулла ибн Омармен не болған? Замандас болған. Хаджа залым деген аты естіп тұрсыздар, аты не? Залым Хаджаш. Бұл Хаджаш Әмауиттер деген әулет болған. Ислам мұсылмандарды билеген. Сол Әмауиттердің Ирак пен Мәдина жақтағы Хиджаздағы несі болған? Уәлиі болған, былайша айтқанда әкім. Қазіргі Ирак, Хиджаз түгел аймақтың бәріне. Бұл кісі залымдығы не болған? Өте шектен шығып кеткен. Бір риуаят бойынша 40 мың мұсылман өлтірген. Бір риуаятта 120 мың мұсылман өлтірген. Бір риуаятта. Бұл кісі Куфаға алғаш рет әкім етіп жүрген кезде, Куфаға. Бұл кісі алдынан бір хабар жіберген: "Барып елдерге айтыңдар, елдер мешітке жинала берсін" деген. Сонымен елдер бір барса, мешітте адамдар не қылған? Отырған. Бұл бетін жауып кірген, сәлдесін орап.
Meşitten kırıp minberge köterilgen mındай жерге. Көтерилип отурган минбердин үстүндө. Аналардын баарына карап. Бир кезде алар шулай баштаган. Бирөө тас лактырган, "Неге отурсун?" деген бирөө. "Не үчүн чакырдың бизди?" деген. Соңа бетиндеги шешкен. Соң айткан, "Менин атым Хаджаж ибн Юсуф. Сендердин жаңа акимдериңмин." Мен мына жерден не көрүп турмун? Бисмилла жок. Алхамдулилла салават эч нерсе жок. Аузуна түшкөн сөзү мынау. Мен шабылууга дайын турган бидайдын бастары секилди бастарды көрүп турмун. Шабылууга дайын турган. Және оларды мен алам деген. Мен. Сөйтіп басатын соң ұзақ ұзын бір несі бар. Хутбасы бар. Әлгі Хаджаж залымдығы соншалықты Меккені кеп не істеген? Меккені кеп қиратқан бір риуайет бойынша. Сол Хаджаж залымның артына Абдулла ибн Омар кеп ұйыған. Сондай риуайет бар. Түсіндіңіз бе? Бұның барлығы не үшін айтып отырмын? Кейбіреулер біздің 3-4 кітап оқып алып, имамның артына ұйымай жүретін ақымақтар бар. Түсінесің бе? Мен жоқтар бар. Хаджаж андеңдей залым болып тұрса да, Абдулла ибн Омар кеп артына тұрып намазға ұйыған. Хаджаж кім? Абдулла ибн Омар кім? Сондықтан имамды не істемейміз, имам тағайындалады, имамды талқыламаймыз құрметті жамағат. Сондықтан мен оны артық білемін, немесе мен тағы не? Одан 3-4 атты кітап оқып қойғам деген далбаса әңгіме айтудың қажеті жоқ. Абдулла ибн Омардың өзі келіп не істеген, оның артына келіп ұйыған. Әлгі Хаджаж ақыр бастадық қой. Хаджаж. Айттым жа не болған деп айттым. Залым болған. Өмірінің соңғы сәтінде өлейін деп жатқан кезде былай деп айтқан екен дейді. Ей Аллаһым. Қары болған еш еді. Тас. Жаттан хафиз болған. Ал біз оқып жүрген Құран бар ғой. Соның үстінде кейбір ноқталар бар ғой. Ноқталар, харекеттер сол кісі қойдырған. Біз қазіргі оқып жүрген. Иә. Сол Хаджаж былай деп айтқан. Ей Аллаһым, мыналар мені сені кешірмейді деп жатыр. Мені сені кешірмейді деп жатыр. Сен мені кешірмейді деп жатыр. Осыларға ерегіскенде мені кешірші деп айтқан. Сонда сондай бір сөзі қалған атақты машһур. Айттым жаңа Абдулла ибн Омар бұның артына кеп не істеген? Ұйыған. Радиаллаһу анһума, Алла разы болсын. Абдулла ибн Омар бір күні бір топ жолдастарымен келе жатқан, алдынан бір бәдеуи шыққан, бәдеуи. Бәдеуи деген білесіздер, иә? Иә. Сол бәдеуи келе жатқан, Абдулла ибн Омардың да әдеті бар екен. Бір күні жаңа ұзақ жолға шыққан кезде есекпен түйемен мініп жүреді екен. Түйеден шаршаған кезде есекке мінеді екен, есектен шаршаса жаңа түйеге отырады екен, екеуімен бірге жүріп отыр. Сол есектің үстіне келе жатқан кезде әлгі бәдеуи кездескен екен. Соны Абдулла ибн Омар маған сәлем беріп айтқан екен, "Сен бәленше деген бәдеуидің баласысың ба?" деп. "Хан, иә." "Бер кел" деген. Басындағы сәлдесін шешіп берген. Сәлдесін. Астындағы ешегін берген, мініп жүр деп. Сонда жанындағылар күлген дейді. "Ей Абдулла, Алла сені түзетсін." Бұлар бәдеби ғой. Бұлар қашан кішкентай нәрсе берсең де риза болады. Не болды? Астында ешегінді беріп, оған басындағы сәлдеңді беріп, соншалықты оған құрметке бөлеп. Олар бәрі оны естімейді, түсінбейді олар ондай нәрсені деп. Сонда Абдулла айтқан екен дейді. "Мынаның әкесі мен әкем танитын еді. Мынаның әкесі мен әкем танитын. Екеуі қатты дос еді. Мен әкем мен әкем. Мен пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям былай деп айтқандығын естіген едім. Әкесі дүниеден өтіп кеткеннен кейін баланың әкесіне ең жасайтын үлкен жақсылығы әкесінің достарына жақсы қарым-қатынаста болу, жақсылық жасау деп айтқандығын естіген едім. Сол үшін астындағы есегімді бердім, басымдағы сәлдемді шешіп бердім деген. Радиаллаху анху осындай адам болған.